40 айла, барлық қару-жарағы. Бір әйелдің бір-ақ тамшы жасына бүкіл әлем батып кете барады. Әулиеден кем түспейтін дерегі. Кешір, Құдай, сенен кейін адамзат әйелдерге табынады. Себебі күдігіңді күлкісімен күрейді. Сайтан екеш сайтандардың өзі де әйелдердің санасына түнейді. Ұсын оған төріңді. Тырнағыңа татырмасаң, сол әйел тырнағымен қазып берер көріңді. Әйелдердің аяғына бас ұрып, өр кеуделі патшалардың өзі де өліп кеткен бұрымына асылып. Жүрген жерін жіберетін өртеп тым талай әйел кірпіктерін жебе ғып, қабырғасын сөккен талай еркектің адас естен сол ма саған керегі? Ерніңнен сүйіп тұрып, ол сенің ел жұртыңды жаулап ала береді. Тұңғиығы батқан сайын тереңдер, соғысты да өршітетін әйелдер, саясатты жасайтын да әйелдер. Әуе ғып от құштырар гүл демі, әлем сырын ұғу қиын жалғанда. Әйел жаны одан бетер күрделі. Олардың бөлек мүлдем әлемі, шеттерінен шекер жалын әдемі. Кешір, Құдай, сондықтан да еркектер әйелдерге табынады әуелі.